Өңірге жұмыс сапарымен келген ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров аудандарды аралады. Әуелі Новоникольск ауылына ат басын бұрды. Мұнда 8 мың басқа арналған сүт фермасының құрылысымен танысып, былтырдан бері салынып келе жатқан суару жүйесінің құрылысын көрді. Зеченко ИК серіктестігі бұл мақсатқа 1 миллиард 700 миллион теңгеден астам қаржы жұмсаған. Здесь вот эта работа станция будет на все установки 2 суток. Вот это вот все сделано собственными силами, своей техникой, своими людьми. Приезжала компания, только клеила пленку. То есть первый подъем оттуда идет у вас? Да, вот он. Заливается сюда, отсюда второй подъем. Ведомство башысы Есіл ауданына соғып, агроқұрылымдардың башлықтарымен кездесті. Талқыланған мәселе егіс науқанының барысы мемлекетті қолдау шаралары. Биыл көктемгі дала жұмысын атқаруға және күзде егін жинау үшін диқандарға алғаш рет 5% жеңілдікпен ел бойынша 400 миллиард теңге көлемінде қосымша қаржы бөлінді. Несилендіру аграрлық несие корпорациясы арқылы кең дала 2 бағдарламасы аясында іске асырылады. Имеется такая информация, что будет по закуп под ячмень. Это я не знаю точно или нет, но во всяком случае говорят, разговоры ходят. Коммерческий закуп. Тоже форварный. Рапс, подсолнечник, ячмень, твердая пшеница, то есть подфорварный. Гречиха тоже есть, ну, по линии СЗПТ. То есть все эти культуры по форварному закупу они проходят. Айдарбек Сапаровтың айтуынша, кең дала 2 бағдарламасы аясында Теріскей өңіріне 84 миллиард теңге бөлініп отыр. Әзірге агроқұрылымдардан жиынтық көлемі 12 миллиард теңгені құрайтын өнімдер келіп түскен. Дополнительно еще плюс 84. Таких денег не было. 84 миллиарда дополнительно. Если по всей республике всего 140 было, сейчас только одной области дополнительно 84. Кроме, до этого сколько получали, а какая? До этого мы чуть 20, более 20. 20, да, ну, миллиарда. Если 84, это 20, 100. И плюс здесь 15. Вы 115 миллиардов только на Северо-Казахстанскую область. Мемлекетті қолдау туралы шалаққандық тауар өндірушілерге егжей-тегжейлі түсіндірілді. Қолдау мақсатында құрылған несиені алу үшін диқандарға құжат жинап, кезек күтудің қажеті жоқ. Со мной вместе находится сейчас руководитель, председатель управления. Біз жаңадан енгізілген бағдарламаларды түсіндіріп жүрміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Менің қасымда аграрлық несие корпорациясы, Продкорпорация және Қазагрофинанс өкілдері бар. Қазіргі таңда аграрлық несие корпорациясы өз жұмысын бастап кетті. Кішкентай шаруа қожалықтарын өтуімді отырды. Өткен көбіне жаңа сіздер айтып отырсыздар ғой, қағаз басты болып кетті ғой. Қазір бұның бәрі бірақ жермен субсидияға да біз әгі қашан аламыз деп уже күтпейміз. Біз алатынымызды аламыздағы қалған дамумен өздері субсидияны үкімет береді оларға. Өте жақсы бағдарламалар, рахмет. Айдарбек Сапаров бұдан кейін Ғабит Мүсірепов ауданына ат басын бұрды. Іскер азаматтармен өткен жиынға облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов те қатысты. Кездесуде еңбеккер қауым мазалаған сұрақтарына жауап алды. А август же уже уборка начинается. Хотели до августа нести удобрения в поры. У вас оплачено, да? Не оплачено, они не заключают пока договора. Не заключают? Да. За 2 дня мы заключили договоров на 15 тысяч. На сегодняшний день договор заключен на 261 тысячу. Поэтому это не соответствует реальности. То, что мы там единственное по сроку поставки, я могу согласиться. А по договорам проблем нет. Кейін аудан әкімі Руслан Анбаев көктемгі дала жұмысының барысына тоқталып өтті. Ауданда биыл егіс аумағы 721 мың гектарды қамтиды. Оның басым бөлігіне дәнді және боршақ дақылдары егілуде. 40 мың тоннаға жуық көлемде минералдық тыңайтқыш алуға қатысты келісім шарт жасалған. Министрге Азкопески серіктестігінің басшысы Айдар Жанзақов алқапты суару жүйесін таныстырды. Проектная стоимость двух дождевальных машин. Егінді тамшылатып суғаратын қос құрылғының құны 400 миллион теңгені құрайды. Бір-біреуі 200 мың гектар жерді қамтиды. Жобаны жақын арада іске қосамыз. Екіншісін шілде айында пайдалануды бастаймыз. Жүйе зығыр егілген алқапты суаруға арналған. Биыл аталған дақыл түрін 325 гектар аумаққа егеміз. Аудандағы Раисовская серіктестігі де назардан тыс қалған жоқ. Мұнда негізінен мемлекетті қолдау жайлы айтылды. Жоғары деңгейде осыны уақытылы өткізу керек, сонда ғана өнім жақсы аламыз. Енді өздеріңіз біліп отырсыздар ғой, мемлекет басшысы 2 есе өнімді көтер деп жатыр. Ол үшін біз жаңа статистиканы жобасына келтіртіп жатырмыз. Кезінде искажение болған оның бәрін дұрыстау керек, сосын бәрін дұрыс жұмыс жасау керек. Енді жалпы айтқанда мемлекет тарапынан бәрі жағдай жасалып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, тұқымнан бастап, удобрениеден бастап, қазір барлығын ауыстырдық, 60-40 қылып
удобрение 10% көтердік, сосын спецсчет аштық, қазір механизмін ауыстырдық бәрін. Кімде қаржы жоқ, қарызға көзгөшкен алуға болатын жағдай жасап отырмыз. Ал енді жанар жағармайды айтатын болсақ, о жерде де біраз жағдай жасалды. Дополнительный объем 36 мың тонна беріп отырмыз. Айдарбек Сапаров пен Ғауез Нұрмұхамбетов Пески ауылындағы мектеп түлектерімен бірге президенттің бастамасымен қолға алынған «Таза Қазақстан» жобасы аясында ағаш отырғызу акциясына қатысты. Нәтижесінде 20-ға жуық шырша егілді. Гүлден Сембаева, Вадим Ударисов, МТРК.